Жеңгелерімді көрдің ба? Соларды көрді. Жеңгелерме. Ей, ишак, мұздай суға түсіп, судырың ұстап, тамырың тартылып, от па тал деп. Тартылмай бізді біл. Мына жерде тұр. Мен қазір ана жеңгелерді ана жерге апарып келемін. Тайып басыңа тас құлап бір бәле. Ей, қақ қарап тұрсың? И жерге қарап тұр қой. Не бар екен жерде? Томпайып бір нәрсе тұр ғой. Не ол томпайып? Мен қақтан білейін, жердің көті шығар. Қақтан білесің оны? Үйден шыққан кейін айтқан жоқсың ба, жердің көтіне баратырық деп. Сен осы жерде үндемей, мына жерде жыр тып-тыныш, түсіндің ба? Мақма, мен ана жеңгелердің бұлаққа апарып алып келемін. Туалетке қақа барамын. Ана тұр ғой, любой талдың түбі туалет бар. Ағау! Аға! Ей, жында? Мен саған бағана бір орында тұрып едім, не үшін бұл жақта? Кейін мына жақта аю жүр ғой. Қандай аю артынан келе жатқан? Мен ғой ана қарасай. Неге талдың төбесіне шығып ақырып отырсың онда? А? Е. Қаш, шеш, жүресің. Жұрт айта береді анау мынау, қарау сынау.